Алматыда жер телімдерін мәжбүрлі түрде алу туралы қаулы шықты. Бұл қаланың бас жоспарын орындауға арнай жасалған қадам. Алынған жер учаскелеріне жол айрықтары салынып, су құбырлары жүргізілмек. Жер телімдері мемлекет қажеттіліктері үшін сатып алынады. Нақтырақ айтқанда, Абай көшесін Момышұлы даңғылынан Наурызбай ауданына дейін ұзарту үшін қайтарылады. Сондай-ақ Рысқұлов, Емцов көшелерінде жол айрығын салуға да жер телімдері алынады. Бұл аумақтар 2019 жылдың 30 қыркүйегіне дейін босатылуы тиіс. Ал ең үлкен территория Құлжа жол айрығын салуға арналмақ. Қазір уақытта Алматы қаласының генерал план жоспарын орындау барысында көптеген инфрақұрылымдық объектілер, проектілер жүзеге асырылып жатыр. Соның ішінде қазір уақытта Емцова және Рысқұлова көшесі қиылысындағы жол құрылысы проектісі. Сол проект бойынша қазір уақытта жер иелеріне тиісті қаулы қабылданды, жұмыс атқарылып жатыр. Қазір уақытта біз тиісті қаражатты күтіп жатырмыз. Қаражат түскеннен кейін сол жерлер сатып алынатын болады.